армысыздар көрермен алдағы аптада карантин мерзімі аяқталады бүгін үкімет отырысында карантин шаралары қалай жеңілдетілетіні жайлы сөз қозғалды қай сала толығымен ашылып қай салада шектеу сақталады шектеу шарасы алынған соң мамырдағы жағдай қайтланбайды ма елдегі эпитақ ахуал қандай тақырыпты бірге тарқатайық үкімет белгілеген карантин шарасының мерзімі екінші тамызда аяқталады шектеу шарасы бірқатар саланың жұмысын бір айдан бері уақытша тоқтатқанын білеміз олардың қайта жандануы тікелей эпид ахуалға байланысты болары да анық шектеу шарасын біртіндеп жеңілдету жайында үкіметтің бүгінгі отырысында айтылған екен Оғанда зер салайық карантин аяқталып шектеу алынғанымен дезинфекция жасау арақашықтық сақтап маска тағу әлі де сақталатыны айтпаса да түсінікті оны әр қайсымыз өзіміз үшін орындауымыз шарт сақтықта қорлық жоғы мәлім онымен қоса Ден денсаулық сақтау министрі эпид ахуал тұрақтылығының басты белгілерін атапты ол қалай анықталады біріншіден вирустың таралу қарқыны төмендеуі тиіс екіншіден ауруханаларда науқастарды жатқызар орын аптасына 70 пайыздан кем болуы керек үшіншісі өлім жітім көрсеткіші төмендеуі керек цой мырза жағдайға қатысты бірнеше есеп қисабын ұсынған екен айталық соңғы үш аптада вирустың таралуы елде 1,2%-дан екі пайыздан нөл бүтін жүзден бәсеңдеп тәулігіне вирусты жұқтыру көрсеткіші 4 пайыздан 17 бүтін жеті пайызға төмендегенін айтыпты қазір елде шамамен күн сайын 1600 адамда вирус анықталып отыр екен оны жаңалық бетінен оқып көріп отырмыз министрдің айтуынша соңғы үш аптада елде 35951 адамда ковид 19 анықталған ал ауруханада ем алып жатқандар саны осы аралықта 90 пайыздан 47 жеті пайызға азайғанын алға тартыпты сондай қазір елде коронавирустан емделіп шыққандар саны 63 пайызға жеткенін мәлімдеген жедел жәрдем шақырту санында азайып 38 пайызға кемігенін министр бүгінгі отырыста айтып отыр демек ауруханаға түсіп жатқан науқас саны азайған құптарлық солай болсын бірақ қазір жұрттың көбі ауруханада емес басым бөлігі үйде ем алып жатқанырас. рас олар есепке алынды ма алынбады ма ол жағы еш жерде айтылмапты әлде оны байқамай отырмын ба эпид ахуалға тікелей әсер етер көрсеткі шол вирустан қаза болғандар санының азайуы. бірақ өздеріңіз білесіздер дәл осы статистиканың жайы бізде ақсап тұрғаны рас шыны керек вирустан көз жұмғандар мәліметі бір айдан бері ретке салынбай отырғаны ащы денсаулық сақтау министрлігі құлақ асар әлі де ковид он бойынша ресми ақпарат жарияланатын сайттарда қаза болғандар санына қатысты мәлімет жаңармай отыр бұқаралық ақпарат құралдары айтып жатса да оған мән берер ешкім табыла қоймады айта кетейін осыдан бір апта бұрын министр цой 610 адамның қазасы жайлы айтты одан бері жеті күн өтті не кешегі өткен аптаның дерегі де айтылмады не оның алдындағы аптаның ақпараты ресми сайттарда жаңармады бұл мәселені неге денсаулық сақтау министрлігі қолға алмай отырғаны шыны керек әлде түсініксіз оның үстіне бірер күннен соң тамыз басталады өздеріңіз білесіздер бұл статистикаға пневмония дерегі қосылады шыны керек апталап дерегі салынбай отырған сайттарда тамыздың мәліметі уақытылы шығатынына осыдан кейін сену қиын әлде министрдің аузын аулап күнделікті брифингті күтіп отырамыз ба сауал сында көп онымен қоса бүгін қазақстандағы коронавирус дерегі әлем статистикасында қытай көрсеткішінен де асып түсті вирус өршіген елдер қатарында кеше қытайдан соң 27 жетінші орында тұрсақ бүгін қазақстан тізімде 26 ел ойланар көрсеткіш пе әрине осыдан соң елде эпид ахуал тұрақтанды деп айту әлі ерте емес пе бәлкім эпид ахуал тек бақылауға алынды деу дұрыс болар олай деуге де негіз бар өйткені мұндай жағдай мамырда еліміздің басынан өткенін білеміз төтенше жағдай аяқталасала арқаны кеңге салғанымыз есімізде оның соңы немен аяқталғанын да білеміз сондықтан карантин аяқталған соң әрине көпшіліктің сақтық ережелерін ұстануы аса маңызды десе де бәрінен де маңыздысы үндетке қарсы шаралардың бұлжытпай орындалғаны ал карантиннен кейінгі жағдайды көпшілік бағалап біліп отыру үшін COVID-19-дың ақпараты шынайы мәліметі шұғыл дерегі ашық жарияланғаны керек сонымен үшінші тамыздан бастап сауда орталықтары барлық сауда базарлары ашылатын болды шаштараз сұлулық салондарына да рұқсат беріліп отыр екен оқу орталықтары балаларды дамыту орталықтарының да жұмысы жанданбақ мекемелер қызметкерлерінің 80 пайызы әлі де қашықтан жұмыс істеуі керектігі айтылыпты серуенге шығып жағажайда демалуға рұқсат бар бірақ қасыңыздағы адам саны үшеуден аспауы керек қоғамдық көлікте жолаушы саны елу адамнан артық болмау керек әрине көлік ішінде жолаушы барлық санитарлық талаптарды орындауы тиіс әлі де кейбір шектеу шаралары сақталады екен көпшілік қатысатын шараларға тыйым бар той томалақ отбасылық шараларды өткізуді шегере тұрғанымыз абзал кинотеатрлар фудкорт ресторан мен барлардың банкет залдарының жұмысына рұқсат берілмеген мәдени және спорттық нысандар әлі де жабық болады қала маңына жолаушы тасымалдайтын пойыздар қала аралық автобустардың қозғалысына әлі шектеу сақталмақ мұны білген артық болмас әзірге тақырыпты осымен тәмамдайын көпке маңызды ақпарат алдағы бағдарламада айтылары сөзсіз ал айтар ой мен пікіріңіз болса атамекен бизнес арнасының ютубтағы парақшасында жаза отырыңыздар бастысы деніміз сау ел аман болсын